тыныс алуды басын неден бастаймыз тыныс алуға керекті заттар органикалық заттардың келетін жағынан бастаймыз то бізге тыныс салуға негізі керек зат ол органикалық зат ал органикалық затты біз фотосинтез нәтижесінде аламыз ал фотосинтезге қажетті көмір қышқыл газы мен суды біз осы органикалық заттардың ыдырауынан аламыз то есть қарайтын болсақ мынау no. бізде бір цикл иә всегда айналымда жүреді демек біздегі жасшалық тыныс алу мен фотосинтез ну енді вот с наоборот бір бірін қайталамайды өйткені фотосинтездің именно жүретін жараң қараңғы жарық қараңғы фазасы потом ә, жасшалық тыныс алудың фазаларын то есть онда гликолиз, жаңа оттекті оттексіз бүкілін қарайтын болсақ бір біріне нақты тура келмейді келмейтін жерлері көп бірақ жалпы алып қарайтын болсақ олар бір бірін не істейді толықтырады фотосинтезге қажетті затты ол митохондрияның қалдығынан алады ал митохондрияға қажетті затты фотосинтездің қалдығынан алады вот фотосинтездің қалдығынан деп айтқан себебім фотосинтез нәтижесінде түзілетін зат ол органикалық зат то есть қажет зат енді бізге жалпы енді бүгінгі тақырыбымыз мынау болады жасшалардың тыныс алуы жасшалардың тыныс алуының нәтижесінде біз не үшін бүкіл процесс жүргізіп жатырмыз бір ғана себеп ол бізде энергия атф энергиясы енді біз бізге керекті химиялық атф энергиясының түп негізіне баратын болсақ анау түбіне дейін баратын болсақ ол қайдан келіп жатыр ол жарықтың энергиясын келіп жатыр сонда жер бетіндегі бүкіл ағзалардың тіршілік етуі шөптің өсуі ағаштың өсуі құмырсқаның жүгіруі адамның жүруі бүкіл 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 энергияның түп негізі ол күн күн екен соны айтыңыздар допустим менің қолымда мынандай бір телефон бар телефон телефонның сыртындағы чехол ол резиновый резина қайдан келеді нефтьтен алынады нефть қайдан келді нефть кезінде қарапайымдардың тіршілік тіршілік еткен соның бұл несі қалдығы О, кезінде қарапайымдар қалай тіршілік етті ну допустим былай гетеротрофты тыныс алу арқылы ол қайдан алды өзіне қажетті энергияны органикалық заттарды органикалық заттар қайдан келді фотосинтез процессі фотосинтез процессі қалай жүрді күн арқылы сонда бүкіл бүкіл даже мен қолымда телефонды алып қарайтын болсақ бұның негізі бұндағы энергия то мынаны жақсаңыз жанады жанады деген сөз значит мынаның ішінде энергия сақтаулы демек ол энергия күннен келген демек бүкіл нәрсенің басталуы күн Сокына, потом енді қарайық біз обычно бізге керекті жетін тамақ елестетеміз иә біз энергия аламыз деген зат ол тамақ болады тамақ мұнда көмірсу мұнда өз, май мұнда тожымда картошқа картошка ол көмірсу демек мына жеген тамақтарымыздың барлығы бізге ол не болады энергия болады қандай энергия атф энергия вот осы атф энергиясын алу үшін бұларды не істеу керек ыдырату керек бірінші болып неге дейін ұсақ молекулаларға дейін ал ол қайдан басталады ауыз қуысынан басталады демек бізде бүкіл энергияны бірінші алу үшін энергия алынатын затты ыдыратып алуымыз керек оны неге дейін ыдыратамыз мысалы бір кез келген бір молекуланы алып қоя мына жерге мынау нәрбіздің бір молекуласы просто интернеттегі мұнда қарайтын болсақ негізгі элементтерден тұрады ол көміртек сутек оттек деген сияқты иә азот бар іші одан басқа фосфор бар вот мынау органикалық заттардың құрамында элементтер енді қараңыздар энергия тура осы органикалық заттарды құрайтын мынау молекулалардың несіне сақталған атомдарында сақталған мысалы мынау қызылмен көрсетіп тұрған бұл көміртектер болуы мүмкін иә көміртектер олар қатар тұран осылардың арасындағы байланыстарда сутектік байланыстарда нелер сақталған энергия макроэнергиялық байланыстар яғни макроэнергиялық энергиялар осында сақталған демек осыларды біз ыдырату арқылы байланыстарды үзу арқылы не істейміз энергияны аламыз енді бүгінгі тақырып осылардан біз қалай энергия алады екенбіз жеген қазір ғана ішкен немесе ішіп отырған обедтеріңізден энергияны қалай аламыз кеттік жасшаық тыныс алудың бірінші жалпы көрінісін айтып кетейін қалай болатындығын бізде органикалық зат болады бірінші ол мынау ең қарапайым ең оңай алу біз мысал ретінде айтатын ол не нәрсе ол глюкоза глюкоза глюкозаға оттекті қосу арқылы не істейміз оны ыдыратамыз нәтижесінде қалдық заттар ретінде көмірқшқыл газ мен су бөлінеді және бізге қажетті энергия алынады энергия ол екі түрлі болады қазір сабақта да айтамыз оны ол біріншісі Атаев энергиясы екіншісі жылу энергиясы Атаев энергиясы бізде жалпы қимыл қозғалыс менің қазір сөйлеп сабақ өтіп жатқан бүкіл бүкіл денемде жүріп жатқан процесстерге жұмсалады атф энергиясы а жылу энергиясы менің денедегі отыз жеті градус температураны ұстап тұру үшін қажет яғни бүкіл ағзаларда ә, бүкіл энергия тек қана атф түзу үшін қолданылмайды оның белгілі бір бөлігі жылу түрінде шығады мысалы мынау машинаның моторы ішкі құрылысы қараңыздар машинаға біз жалпы не құямыз бірінші жүру үшін бензин құямыз демек олардың машинаның органикалық заты бензин бензин нефттен алынды демек органикалық зат бензин құямыз бензин міне мына жақтан келеді бензин мынау потом екіншісі бұл органикалық зат ыдырау үшін не керек дедік оттегі керек дедік міне мұна. оттегі мынадан кіреді бұл бізде кислород от. оттегі үшінші бұдан шығатын қалдық ол су мен көмірқышқыл газы дедік су мен көмір қышқыл газы мұна жерден шығады сыртқа қарай су и со екі бензинді адырататын болсақ су бөлінеді оны қайдан көресіздер дәл қазір қыз көшеде жүрген машинаны қараңыздар артынан бу шығып жүрген көресіз демек онда су тағы біз білеміз машиналар көмір қышқыл газын бөлетіндігін демек ол қалдықсы. одан кейін энергия атф энергия бұларда уже атф деген энергия машинада жоқ жоқ бар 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 өйткені кітапта бар бұл нәрсе яғни оны біз кітапта бүйтіп айтады 35% процент пайдалы эф... әсер коэффициенті дейді пәк пәк ол 35%. 35% пайыз отыз бес пайыз то есть жүз пайыз бензинді жағатын болса соның 35% пайызы машинаны қозғалысқа келтіреді машинаны қозғалысқа келтіретін энергия ол пәк ал бізді қозғалысқа келтіретін энергия яғни yani біздің пәк ол атф то есть атф машинада емес ол бізде бірақ машинаны да қозғалысқа келтіретін атф сияқты энергия бар демек былай болады бензин кіреді мына жерге оттегі кіреді мына жерге и бұл жерден уже искра беріледі жанатын шоқ нәтижесінде мына жерде от жанады жарылыс болады нәтижесінде поршенды төмен қарай қозғалтады нәтижесінде машина қозғалысқа келеді енді подробностьқа кірмей ақ қояйық бізде де тура сондай оттегі кіреді денемізде не бар ә, жаңа глюкозамыз бар әрекеттесу нәтижесінде су мен көмірқықыл газы бөлініп жатыр көше шықса ух десек бу аузымыздан және энергия бөлініп жатыр және жылу энергиясы машинада тура сондай ә, мотордың үстін ұстап көретін болсақ онда не болады ыстық болады демек онда 35 бес ғана машинаны қозғалысқа келтіріп жатыр ал қалған 65 бес пайызы ол жылу түрінде бөлініп жатыр оны біз не деп айтамыз жылу энергиясы то есть оны біз пайдаланмаймыз то есть машина қалай жүріп жатыр механизм тура бізде тура сондай механизм бар енді ішіне кірейік соның именно органикалық заттардың ыдырауына қалай жүреді бізде тотығу тотықсыздану деген реакция бар осы тотығу тотықсыздану реакциясы бүкіл жасушалық тыныс алуда жүзеге асып отырады бірінен кейін бірі то есть біздегі негізгі тотығу тотықсыздану реакциясында қажетті мынау электрондар бізде именно энергияны тасымалдаушылар электрондар электрондар өзіндегі Ә, электрон өзіндегі энергияны басқа бір молекулаға беретін болса мысалы мына жерде қараңыздар ә, мынау бізде глюкоза глюкоза өзіндегі энергияны не істейді көмір қышқыл газына қарай өткізеді нәтижесінде көмір қышқыл газы тотығады тотығу нәтижесінде түзіледі ал оттегі ол тотықсызданып ол суға айналады то есть біз тыныс алған оттегіміз не істейді мына сутекпен қосылып суды түзеді ал бұл сутек қайдан түзілді ол глюкозаның құрамындағы сутек еді біз қазір келеміз не нәрсені сутек бізге қажетті біздің денеміздегі яғни глюкозаның құрамындағы бар сутек өзінің құрамында нені алып жүреді электрон мен протондарды алып жүреді протон осы электрон мен протон құрамында не нәрсе бар энергия бар ол энергия жоқ болып кетпейді бір түрден екінші түрге айналады егер глюкоза өзіндегі электрондарды жоғалтатын болса мұндағы сияқты міне электрондарды жоғалтатын болса оны біз тотығады деп айтамыз ал екінші бір молекула электрондарды өзіне қосып алатын болса оны біз тотықсызданады деп айтамыз вот тотығу мен тотықсыздану получается энергия еш қайда кеткен жоқ ол глюкозадан алынып қайда кетті глюкозадан алынып суға қарай өтті демек оттегі мына жерде көрсетілген оттегі ол сутекті өзіне қарай тартады кел маған сутекті А сутек оған барғанша өзінің энергиясын жоғалтады то есть глюкозада елестетіңіздер энергия көп ол энергия мына жерде болатын болса допустим жоғарыда тұр ол мына жақта суға жеткенше ол төмендеп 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 мына жерге дейін түседі демек мұнда да не бар энергия бар но ол аз глюкозада энергия бар мұнда көп демек энергия көп жерден аз жерге қарай төмен қарай түсті оны мына жерден көрсек болады мынаны сіздер байқасаңыздар жалпы ферменттердің жұмысы деп айтамыз фермент ферменттердің жұмысы қандай болады қандай да бір зат реакцияға түседі ол бізде реагент реакцияға түскен зат ферменттің жұмысы оны ыдырату демек қандай да бір заттан күрделі заттан басқа бір зат түзіледі қараңыздаршы мына жерде пример ретінде а б в г деген зат бар соны а в б г деген затқа айналдырды демек бір зат екінші затқа айналды ал бұл айналу кезінде не істеу керек бағана мына жерде қарасаңыздар машинаның поршонның ішінде от жану үшін не керек болды искра керек болды солай ғой ал біздің денемізде ондай искра беретін не нәрсе бұл фермент фермент бізге қажетті зат демек біздің денемізде глюкозадан энергияны алып оны ыдыратып басқа бір заттарға беретін тоже не нәрсе бар фермент бар то есть мына бүкіл жұмысты естеріңізде болсын өзінен өзі ешқайсысы ыдырап жатқан жоқ бұның барлығын фермент атқарып жатыр то есть мұнда глюкоза болды оған оттекті қосты оны көміршқыл газымен суға бөлді одан энергияны алды бүкіл бүкіл жұмысты жасап жатқан ол фермент фермент не істейді фермент мынаған ыдырату үшін оған күш жұмсайды күшті жұмсау арқылы то есть не істейді бұны екі ортадағы мынау ә, органикалық заттардың немесе мына глюкозаның арасындағы байланыстарды мына бір байланыстарды қарасаңыздар түрлі болып кетті Оның біз тұрақсыз етеміз арасына байланыстар Арасына байланыс бар еді оны белгілі бір энергия жұмсап фермент оның құрылысын ә, өзгерткен еді оның арасына байланыстар тұрақсыз бола бастайды ол белгілі бір жерге жеткен жеткен кезде оның арасындағы байланыстар не істейді үзіледі байланыстар үзіліп мына арасындағы мына екеуінің арасында байланыстар үзіліп басқаша құрылымдар түзілді допустим мына жерде не болды с 6 аш он екі о алты болған еді бұның арасындағы байланыстар үзіліп неге айналды ол h 2 о мен с о екіге айналды көрдіңіздер ма демек мынау ферменттердің арқасында қарапайым затқа айналды мынау қараңыздар энергия мөлшері энергиясы осын, осындай жерде тұрған едіны өшіріп тастаймын энергиясы міне қараңыздар реагенттің энергиясы глюкозаның энергиясы мына бір бөлікте тұрған еді бірақ оны ыдырату нәтижесінде энергиясы мына бөлікке түсті то есть мына заттың энергиясы көп еді бірақ бұны мен не істедім ферментпен әсер етудің нәтижесінде басқаша бір заттар түздім бірақ бұның енді энергиясы аз получается не жоқ екі ортада энергия қайда кетті көп энергия мына жерде аз энергияға айналды демек энергия азайды ол энергияны біз атф түзу үшін қолданамыз мына жер түсінікті болды ма? маий Біз мынаны сақтап қояйын Әсіпті. глюкоза еді глюкозаны ферменттің нәтижесінде ыдырату арқылы оны қарапайым заттарға бөлдік и мынау энергиясы көптен азға айналды оны біз энергия деп алдық бұл біздің атфмз вот енді сіздерге сұрақ мынау көрсетіп жатқан энергия допустим міне ә, глюкоза оттекті қостық та көміршік газ су алдық бізге қажетті энергияны алдық ары қарай не істейді бұл біздің бүкіл жұмысқа пайдаланады жұмысқа пайдаланады енді сұрақ не үшін энергия бірден бөлінбейді не үшін глюкоза фук ыдырады не үшін нат керек қазір айтамыз оларды не үшін электрон тасымалдаушы тізбек керек не үшін кребіс циклі керек не үшін атф синтаза керек не nee үшін сразу энергияны бірден бөліп ала салмайды глюкозаны ыдыратып одан атфті алмайды